Барлықтарыңызға достар, сіздермен бірге мен, Данил, және бүгінгі видео Bed Fight ойнайтын боламыз. Ал онша біз видеоны бастайық. Давайте, достар. Енді осы 2024-те менде жалпы бүкіл нормально болды деп ойлаймын. 2025 жаңа жыл маған ұнады. Кстати, өтіп кеткен жаңа жылдар өтті, а бірақ оны нафиг айтып қажеті жоқ, иә. Так, 2024-те біз жалпы нормально видео түсірдім деген ойдамын, бірақ аз аз минуттық болды. Ол үшін кешірім сұраймын сіздерден. Ал енді 2025-те жап жаңа мощный контенттер күтіп тұр. Ал если видео кешірек шықса, сіздерден кешірім сұраймын. Если мен қолым тиген жоқ, қонақ күттік, қонаққа бардық, в общем, сондай не болды ғой. Ал и еще жаңа жылды тойлаған кезде тойладық, и видео түсіруге қолым тимеді, достар. Үлкен кешірім сұраймын сіздерден. И потом мына жақта жылдық қорытынды ғой, яғни жылдық қорытынды менде, білесіздер, 2024-те каналым взлом жасаған оны, бірақ оны қайтадан восстановить еттік, қайтадан восстановить еттік. Если сізге менің видеом ұнап жатса, лайк басып, каналға тіркеліп және ана жазылып кетуді ұмытпайық. Ал енді біз не айтамыз енді осымен? 2025 жақсы да нәрсе әкелсін, жақсы. Ой, не дейтін еді уже мен? Короче, осы видеоны сценарийсіз түсіріп отырмын. Не істеп жатсам, ой, не дейтін еді анау, қателесіп жатсам, ошибка болып жатсам, ренжімеңіздер. Сценарий жазып жатырмын, если что. Жаңа жылда жаңа табыс, жаңа табыс, жаңа мақсат, жаңа мақсаттарға жете берейік. Және осы 2025-те менің каналымды 1000 подписчикке жеткізе аласыздар ма, достар? Сіздерден осы, сіздерге не, если 1000 подписчикке жеткізсеңіздер, мен қатты қуанар едім. 2026-ға дейін 1000 подписчикке жетейікші, достар. Ал лучше біз, давайте, достар, видеоны аяқтайық, видеоны көп соза бермей. Сіздермен болған мен, Данил. Барлықтарыңызға сәттілік, сау болыңыздар.